Абысындардың өтінішін атқарушы билік естіді. Таразда тағам өнімдерін жасайтын қос келіншек тауарларын жергілікті сауда орындарына өткізе алмай жүр. Жылқыбаевтың жастармен кездесуінде болған кәсіпкер арулар әкімнен көмек сұрады. Отандық өнімге оң ықпал жасала ма? Қала әкімнен қолдау күткен жастар жағы тағы қандай мәселелер көтерді? Отынды ұсыныстар жайлы Нұрай Айту сабақтайды. Кездесуге келген жеке кәсіпкер 3 баланың анасы, Аскөп жеке кәсіп иесі Олжан Баяділ абысынымен бірге жартылай фабрикаттар өндіреді. Аз ғана уақыт ішінде табиғи өнімге сұраныс жоғарылады дейді. Мемлекет тарапынан грант алып, жұмыс қуатын арттырған. Ендігі мақсат өнімін ірі супермаркеттерге шығару. Бірақ ол оңай шаруа болмай тұр. Біздің өнімдер сертификатталған, лабораториялық зерттеулерден өткен. Және де біздің жаңағы өнімдерді енді біз нарыққа шығаруға талпынып жатырмыз. Және де осы орайда біз сізден сұрайтынымыз Фиркан, Корзинка деген сияқты үлкен сеттарға бізді көбісі қабылдамай жатыр. Сол үшін де біздің өнімдерді үлкен супермаркеттерге нарыққа шығаруға отандық өнімді қолдау мақсатында біздің өнімдерді өткізуге қолдау көрсетіп жіберсеңіз екен дейміз. Әкімдік осы тұрғыда көмек сұраған жас кәсіпкерлерге қолдау көрсетуге уәде берді. Осы жағын біз қолдаймыз. Мен біріншіден Зарина барып көрейін. Сіздің кәсібіңіз қай жерде екен? Мен барып көрейін, танысайын. Содан кейін барып тиісті тапсырма береміз. Кімдермен қалай жұмыс жасау керек? Жарайды ма? Соның ішінде Фирканы бар, Корзинасы бар, басқа деген. Әкіммен әңгімеге сан салада жетістікке жеткен 30-ға жуық жас келді. Қоғамның қозғаушы күші ретінде алдыңғы авангардта жүргендерін жиыпты. Ержан Жұматұлы еркін форматтағы ерекше бас қосу деді мұны. Қаламызда 75 мыңға жуық жас бар екен. Олар тараздықтардың 25%-ын құрайды. Жиында Жылқыбаев жастарға арналған арнайы 100 кәсіп жобасын жасап жатқанын сүйіншілеп, олардың көкейінде жүрген мәселелерін сұрады. Енді қалада біраз жұмыстарды қазір жобаларды айттым. Инвестициялық жобалар, әсіресе жастар алып кете алады деген қалада не жетіспейді. Біз қалада қандай товарларды өзіміз Тараздан таппай басқа жақтан сатып алып келіп жатыр. Алматы, Қытай, білмеймін, жақын көршілерден. Бізде жастар баратын қандай жерлер аз, жастарды не қызықтырады? Қала әкімі айтқан соң қарап қалмаған жастар ойларын ортаға салды. Олардың пікірінше Таразда педагогтар мен медицина мамандарын дайындау мәселесі мәз емес. Тек теория бар, тәжірибе жоқ. Айтыскерлер арнайы өнер орталығын ашуды өтінді. Келесісі кәсіпкерлермен бірге семинар-тренингтер ұйымдастыру жағы кемшін деді. Тағы бірі төмен бағада жастарға арналған жалдамалы тұрғын үй беруді сұрады. Жалпы қомақты ақша бөлінеді. Жалпы біздің жастарымыз шалғай аудандарға, өздері қалаған аудандарына, ауылдарына, мектептерге орналасуға өтініш білдіреді. Мысалға ол директорлар өтінішін қабылдайды, бірақ ол сол ауылға барып мектепке орналасу үшін сол төңіректегі, сол өңірдегі қала әкімдігінің төңіректегі сол өңірдің әкімінің рұқсаты керек. Егер сол өңірдің әкімдігі, ауылдың әкімдігі рұқсат бермесе, студенттер ол жерге қалаған мектептеріне барып қазіргі таңда орналаса алмай жатыр. Сол жөнінен қалай бұл жерден қалай дұрыс шешім табуға болады, студенттерді сол қалаған мектептеріне қалай орналастыруға болады? Кездесудің мақсаты жастардың өзекті мәселелерін анықтау, талқылау және шешу жолдарын қарастыру. Қала басшысының айтуынша, алдағы уақытта жастармен тығыз жұмыс істеп, игі бастамаларға сәйкес қолдау болады. Олардың жұмыспен қамтылуы, бос уақытын тиімді пайдалану және түрлі бағдарламаларға қатысуы мемлекет тарапынан бақылауда. Нұрай Айту, Нұрлан Оспанәлі, Аңсар Тілепбергенов, Тараз 24.